Пайғамбардың оған Алланың салауатымен сәлем болсын. Мынадай уағызы бар. Өзіңе және өзгеге зияныңды тигізбе. Ауырған адамдар саны көп болған шағдайда, отбасыңыз бен жақындарыңызды аурулардан қорғау үшін үйде дұға етіп, жұртшылық көп жиналатын жерлерге бармағаныңыз жөн. Қасиетті пайғамбарымыз оған Алланың салауатымен сәлемі болсын. Сендердің әрбірің бақташысыңдар және әрбір адам өзінің қарамағындағылар үшін жауапты деді. Отбасы, әр мұсылман осы сөздің барлық мағынасы бойынша жауапты болатын басты орта. Жақындарыңыз бен айналаңыздағы адамдарды ойлаңыз.